Сауд Аравиясына умра қажылыққа аттанған 200-ге жуық отандасымыз орта жолда кері қайтуға мәжбүр болды. Олар 27 ақпан күні елден шыққан. Алайда Абу-Даби және Стамбул әуежайларынан кері қайтарылды. Сақтық шараларын қолға алу мақсатында Сауд Аравияға кіретін жолдардың бәрі жабылған. 15 күн ішінде Медина мен Джидда қалаларындағы әуежайлар толық жабдықталғаннан кейін шекара қайта ашылады деп жоспарлануда. Обаста Сауд Аравия билігі Қазақстанды COVID-19 вирусы тараған елдер тізіміне қосыпты деген ақпарат қате. Бүгін белгілі болғандай, олар Қазақстанды вирус тараған емес, тарауы ықтимал 49 мемлекеттің қатарына енгізген. Сауд Аравияда ондай коронавирусқа байланысты оқиға тіркелмеді. Одан кейін Қазақстан азаматтар қайта алмай жатыр, шыға алмай жатыр деген ондай ақпарат жоқ.